Алматыда құқық қорғаушылардың бұйрығына бағынбай қашқан автокөлікке оқ атылды. Алматы-Бішкек тас жолының 13-ші шақырымдағы Аян арнайы бекетінде полиция инспекторлары жол ережесін бұзған Volkswagen транспортер автокөлігін тоқтатқан. Көлік иесі құжаттарын беруден бас тартады. Көлігіне мініп, ізін суытып бой тасаламақ болған. Полицейлер табельдік қарумен көлік дөңгелегіне бірнеше рет оқ атады. Ақыры қашқан машина Торайғыров пен Мұстафин көшелерінің қиылысында аударылып қалады. Көлік тізгініндегі 20 жастағы Жамбыл облысының азаматы екені, контрабандалық тауар артқаны анықталды. Айыпталушы апат кезінде бас жарақатын алған. Ішкі істер департаментінің өкілдері осы оқиға бойынша куәгерлердің дерегіне сүйеніп расталмаған ақпарат таратқан. Баспасөз өкілдері де жауапқа тартылатынын хабарлады. Қылмыстық кодексінің 379-ші бабының тармақтары бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылуда, яғни билік өкіліне бағынбау фактісі бойынша. Бұл баптың нормаларына сәйкес, санкциясына сәйкес 100 айлық есеп көрсеткіші мөлшерінде айыппұл көзделген, немесе 45 тәулікке дейін қамау көзделіп отыр.